Сәлем достар, арнама қош келдіңіздер. Әңгімені тыңдамас бұрын арнама тіркеліп лүпіл басып кетіңіздер. Алдын ала рахмет. Астананың қақ ортасындағы жайлы қалалық дәмханада жұмыс күні аяқталып келе жатқан. Үстелдердің арасында жас даяшы Қалия зыр жүгіріп жүрді. Жасы шамамен 25-тердегі қыз. Сымбатты, әдемі көзді, жылы жымиысты. Ол табақты еппен ұстап, келушілерге қызмет көрсетіп жүрді. Қонақтардың арасында Олжас есімді беделді бизнесмен де бар еді. Қымбат костюм киген, өзін сенімді ұстайтын сымбатты жігіт. Жанында серіктесі Ибрагим отыр. Екеуі асын ішіп қойғанымен әлі де қызу әңгімелесіп отырды. «Бәс тігейік», деді кенеттен Олжас. «Мына даяшыны бүгін кешке менімен кездесуге баруға көндіремін. Оны әйелім ретінде көрсетемін». Даусынан шектен тыс өзіне сенімділік естілді. Ибрагим мырс етіп күлді. Досы әзілдеп отыр деп ойлап. «Оған не керек саған? Ол сенің әйелің болып көрінуге келседі дейсің бе?» Олжас иығын қиқаң еткізді. «Әзірге қызық үшін, оның үстіне 1 сағаттан кейін маңызды кешкі асым бар. Ол жерге жалғыз барғаннан гөрі қасымда сүйкімді жарым болғаны қызығырақ. Каппарнеттердің реакциясын көрейін. Сонда сен бірінші кездескен адамды ала салмақсың ба?» «Мүмкін ол қарсы болып не қашып кетеді», деп басын шайқады Ибрагим. «Оны қазір-ақ тексереміз», деп жымиып қойды Олжас. Ол қолымен Қалияны шақырды. Қыз көрші үстелге қызмет көрсетіп болған соң, қолында тапсырыс жазатын блокнотпен келді. «Бірдеңе қаладыңыздар ма?» деп сыпайы сұрады. Ол бейтаныс жігіттің көзіндегі әжуалы жылдарды байқап. Олжас даяшы қызды бағалай қарады. Қарапайым ақ көйлек пен қара етекте қол қарапайым, бірақ ұқыпты көрінді. «Атың кім?» деді ол бірден. «Қалия», деп жауап берді қыз, оның турашылдығына таңғырап. «Қалия, танысқаныма қуаныштымын. Менің атым Олжас. Саған бір өзгеше ұсынысым бар», деді ол күтпеген жерден, аздап үнсіздіктен кейін. «Бүгін кешке сен менің әйелімсің». Қалия құлағына сенбей қалды. «Кешіріңіз, сіз әйелім дедіңіз бе?» Олжас еңкейіп сыбырлай түсіндірді. «1 сағаттан кейін маңызды іскерлік кешкі асым бар. Ол жерге жарыммен барған жөн. Бірақ менің әйелім жоқ. Маған бір кешке жұбайымның рөлін ойнайтын серік керек. Жомарт ақы төлеймін». Қалия көзі шарасынан шыға жаздап, аңырқап қарап қалды. «Шын айтасыз ба? Сіздің әйеліңіз болып көрінуім керек пе?» Абдырап қалған Әлия не айтарын білмеді. «Дәл солай», деп басын изеді Олжас. «Бар болғаны бір кешке. Сен жассың, сүйкімдісің, бәлкім тіпті ақымақ та емессің. Қолыңнан келеді. Және айтқанымдай, бұл тегін емес». Қалияның жүрегі тарсылдап кетті. Ұсыныс есуас сияқты көрінді. Бейтаныс жігіт оны өзіне жар болуға шақырып тұр. Бірақ оның сөзді сенімді айтуы мен жомарт ақы дегені ойға қалдырды. Қосымша ақы оған ауадай қажет еді. Астанадағы өмір қымбат, университетте де арзан түспейді. Өмірінде Қалия бәріне өзі жеткен. Қолдаушы туыстар да, сүйенер тірек те болмаған. Ал қосымша қаржы шығындары мен оқуға жұмсалар еді. «Қанша төлейсіз?» деді ол баяу ғана. «Айталық $1000. Бұл саған қолайлы ма?» деп сығырайып қарады Олжас. Бұл Қалия үшін үлкен сома еді. Ол әрең жұдырым алды. Ақылына ерсе бас тартуы керек, бірақ азғыру тым күшті еді. Ақыры қыз басын изеді. «Жақында ауысымым біткен соң маған киім ауыстыру керек болады». «Керемет», деді бірден Олжас. «Сені кіреберісте күтемін, бірге барамыз». «Саған киім таңдап аламыз да кездесуге барамыз», деді Олжас. Ауысымын аяқтаған соң Қалия әріптестермен қоштасып, заттарын алу үшін қосалқы бөлмеге асығып кірді. Жүрегі әлі де дүрсілдеп тұрды. Ол бір авантюраға кірісіп жатқанын анық сезді. Мүмкін бұл кеш оның өмірін өзгертер. 30 минуттан кейін дәмхананың бас кіреберісінде Қалияны күтіп тұрғанда бар еді. Олжас кешкі ас үшін есептесіп жанында Ибрагиммен бірге тұрды. Қызды күнделікті пальтосымен көргенде екеуі көздеріне ұғынысты. Қалияның беті толқыныстан дуылдап кетті. «Жүрейік уақтас», деді асықтырды Олжас. Жақын жерде тұрған қара қызметтік седанды нұсқап.
Қалия салтанатты көліктің артқы орындығына жайғасып, өзін бөтен фильмнің кейіпкеріндей сезінді. Машина қозғалғанда ол қолындағы дірілді басуға тырысты. Олжас оның толқынын байқап артына бұрылды. Қорықпа, еш қиындығы жоқ, тек қасымда болып, сүйікті жарымды ойнасам болды. Қалғаны өзім істеймін. Тек қарашы, оған ғашық болып қалма, деп әзілдеді Ибрагим. Қалия сәл жымиып басын шайқады. Уайымдамаңыздар, бәрі жақсы болады, деп сыбырлай. Көп ұзамай көлік қымбат сән салонының алдына тоқтады. Жарсыз сағаттан кейін Қалия өз бейнесіне өзі әрең таныды. Ол әдемі қара көйлегін киіп, аяғында биік емес өкшелі жаңа туфлие. Сырт көзге Қалия нағыз ханымдай көрінді. Керемет, енді сен табысты адамның жарына қатты ұқсайсың, деп бағалады нәтижені Олжас. Қалия ыңғайсызданып көзін төмен түсірді. Жүрегін бір мезгілде қорқыныш пен қызығушылық биледі. Бұл кештің соңы қалай болар екен? Танысқандарына бар жоғы 1 сағат өткенде Олжас пен Қалия беделді мейрамханаға келіп тоқтады. Жеке залда оларды серіктестері күтіп отырған. Кірер алдында Олжас қыздың шынтағынан ұстап, тез сыбырлады. 1-2 деталь. Атың? Мақпал. Екеуміз 2 жыл бұрын үйленгенбіз, курортта танысқанбыз, балаларымыз жоқ, жұмысың жайлы сұраса, қазір үй шаруасымен не дизайнмен айналысып жүрмін деп айт. Түсіндің бе? Қалия басын изеп, сөздеріне іле-шала қайталады. Түсіндім. 2 жыл, курорт, балалар жоқ, жақсы. Ең басты сенімді ұста өзіңді. Бизнесменнің әйелі секілді. Бәрі жақсы болады, деді Олжас. Бұл сөздер Қалияға жігер берді. Ол тек тұрып, өзін сабырға шақырды. Олжас ризашылықпен жымиып, залдың есігін ашты. Дөңгелек үстелдің басында әсем безендірілген жайлы бөлмеде бірнеше адам отырды. Бөлмеге салмақты әрі қырағы көздермен отырған Әлім назар аударып отырды. Жанында сәнді киінген жары Ләззат. Сәл қиғаштау жас көмекшісі Мақсат құжат салынған папкасын құшақтап жайғасыпты. Олжасты жас серіктесімен көргенде бәрі елең ете қалды. Қайырлы кеш, Олжас, деп орнынан көтерілді Серік мырза. Бұл сіздің жарыңыз ғой? Қайырлы кеш, деп жымиды Олжас. Иә, таныса беріңіздер, менің әйелім Мақпал. Серік мырза құрметпен Қалияның қолын алды. Өте қуаныштымын, Мақпал. Ақыры жолығыстық ау. Ал Олжас сіз туралы ештеңе айтпап еді. Бақыт тыныштықты сүйеді, деп жеңіл әзілмен жауап берді Қалия. Инвестор күліп жіберді. Әрине, сіз өте сүйкімді әрі жас екенсіз. Біздің Олжастың қасында тіпті құлпырып кетіпсіз. Ләззат амандасып Қалияға жанында отыруды ұсынды. Барлығы орындарына жайғасқан соң, даяшылар бокалдарды толтырды. Қалия өзін ханзада балына келген күлше қыздай сезінді. Таңертең ғана қонақтарды қызмет көрсетіп жүрген ол қазір беделді адамдардың ортасында салтанатты жағдайда отыр. Өзін еркін ұстауға тырысып, ол әңгімеге араласа бастады. Мұндай бизнесменнің жары болу оңай емес шығар, деп жылы жүзбен сұрады Серік мырза. Дастарханға жеңіл тағамдар келгенде. Үнемі кездесулер, кешкі ас, кешігу. Қалия сыпайы жымиып, әрқалай болады, бірақ мен қолымнан келгенше күйеуімді қолдап, қажет кезде қасында болуға тырысамын, деді. Керемет, деп құптады Ләззат. Ал сіздер қалай таныстыңыздар? Маған романтикалық оқиғалар қатты ұнайды. Қалия саспастан жауап берді. Біз шамамен 3 жыл бұрын курортта таныстық. Мен құрбыммен демалып жүргенмін, ал Олжас сол жерде іс-сапарда болған. Кездейсоқ әңгімелесіп қалдық. Кейін сапардан соң да араласуды жалғастырдық. Өте тез бір-бірімізге лайық екенімізді түсіндік те 1 жылдан кейін үйлендік. Қандай ғажап оқиға, деп жымиды Ләззат. Сіздердің өте бақытты екендеріңіз көрініп тұр. Олжас қолын Қалияның қолының үстіне қойып, жылы үнмен айтты. Маған осындай әйелдің бұйырғаны үлкен бақыт. Осы сөздерден Қалияның бетін жеңіл қызғылт реңк басып, ол толқынын жасыру үшін көзін төмен салды. Өзі де таңғалды. Рөлге кіріп кетуі соншалықты табиғи болды. Құдды бәрі оның романтикалық курорттағы танысуы жайлы айтқандарынан сеніп отырғандай еді. Уақыт өте келе ол сабырға келіп, өзін жалған күйеуінің жанында сенімдірек сезіне бастады. Бірақ Серік мырза қасарса басын шайқады. Егер біз негізгі мәселе бойынша бірден келіспесек, әрі қарай жалғастырудың мәні жоқ. Үстел басында үнсіздік орнады. Олжас ернін тістеп, серіктесін қалай жұмсартудың амалын ойлады. Атмосфера едәуір шиеленісіп кеткен еді.
Мұны көрген Қалия да келіссөздің тағдырына алаңдап, жүрегі тарсылдап, аузы кеуіп кетті. Бірақ үнсіз қала алмады. Жігерін жиып, кешіріңіздер, бір ауыз сөз айтуыма бола ма? Деді баяу дауыспен. Әңгімелесушілер таңданып үнсіз қалды да оған бұрылып қарады. Серік мырза қасын көтеріп, ренжімеген, қайта қызыққан кейіп танытты. Айта беріңіз, Мақпал, деді ол қызығушылықпен. Қалия өзін сенімді ұстауға тырысып, байсалды үнмен сөйледі. Мүмкін ымыраға келудің жолы бар шығар. Сіз үшін Серікұлы ең бастысы салған ақшаңызды қайтару. Ал Олжас өз компаниясында негізгі үлесін сақтап қалғысы келеді. Бұлай істеуге болады. Жоба өзін ақтау кезеңінде сізге тұрақты төлем түсіп тұрады. Тіпті бастапқыда ойлағаныңыздан да жоғары мөлшерде. Біз шамамен пайданың 70%-ын кіріс ретінде белгілеп аламыз. Бірақ компаниядағы үлес ресімделмейді. Қосымша күтпеген жағдайларға қарсы сізді қорғайтын келісімге қол қоямыз. Ал жоба тұрақты табыс әкелетін деңгейге шыққан соң үлестік, серіктестік жайлы қайта қарауға болады. Біз жоспарлап отырған құрылым. Олжастың үлесі 60%, сіздің үлесіңіз 40%. Осылайша бастапқы кезеңде сіздің салымыңыз сенімді қорғалады. Ал ұзақ мерзімде аз ғана операциялық тәуекел мен пассивті табыс табу мүмкіндігіңіз болады, деді Қалия. Ол ішінен демін тартып, мүмкін артық айтып қойғанын сезді. Үстел үстіне ауыр үнсіздік орнады. Олжастың жұбайының ұсынысы соншалықты күтпеген еді, сондықтан бәрі бірер секундқа тоқтап қалды. Серік мырза орындықта тік отырып, Қалияға жаңа көзқараспен қарады. Олжас та таңғалып сілейіп қалды. Кездейсоқ шақырылған даяшы тығырықтан шығар жолды осылай нық айтып тұрғанына ол сене алар емес еді. Осы сәтте оның бойында әйеліне деген күтпеген сыйластық пайда болды. Білесіз бе, қызы ғой екен, деді инвестор баяу сөйлеп. Шынымды айтсам, мұндай нұсқаны бірден ойламаппын. Сол сәтте оның көмекшісі Мағжан сергіп қалды. Мұндай тәсіл шынымен де қолданылады, жоба белгілі бір деңгейге жеткенде. Сіз нағыз тәжірибелі экономист сияқты ойлап отырсыз. Қаржы саласында жұмыс істемейсіз бе кездейсоқ? Деп сұрады Серік мырза. Қалия сәл қысылып жауап берді. Университетте экономикаға оқыдым, бірақ әзірде мамандығым бойынша істемеймін. Не жасырсаң өте әсерлі екен, деді инвестор басын изеп. Олжас мұндай жарын барда адаспайсың. Келіспей қоймаймын, деді Олжас сын көңілмен Қалияға мақтанышпен қарап. Үстел үстіндегі қысым сейілді. Серік мырза Олжасқа бұрылып, меніңше Мақпал айтқандай жасай аламыз. Жоба сәтті жүрсе, 1-2 жылдан кейін үлестерімізді қайтара аламыз, деді. Олжас жеңілдікпен жымиып, маған бұл толықтай жарайды, рахмет, деді. Серік мырза бокалын көтеріп, ынтымастыққа және бүгін бізді ортақ тіл табысуға жетелеген сұлу әйелге, деді. Барлығы тосты қолдап, бокалдарын соғыстырды. Олжас жай ғана Қалияға рахмет, деді, ал ол нұрлы күлкісін сыйлады. Қалған кешкі ас еркін, жайлы жағдайда өтті. Десерт кезінде бәрі еске таныстардай әңгімелесті. Ләйла қызға Қалияның интерьер дизайнына әуестігін сұрады. Қалия сүйікті стильдері туралы қызға айтып берді. Инвестордың жары жас әңгімелесушісінің талғамына риза болды. Серік мырза өз тәжірибесінен 1-2 қызық оқиға бөлісті. Олжас компаниясының жоспарларын айтты. Әңгіме жеңіл де еркін өрбіді. Қалия жаңа таныстарының арасында барған сайын сенімдірек әрі еркінірек бола бастады. Ақыры кездесу де аяқталды. Қоштасарда Серік мырза Олжастың қолын қысып, сенемін, бәрі сәтті болады. Жаныңызбен танысқаныма өте қуаныштымын, деді. Ол Қатияның қолын сүйіп, Мақпал, бүгін сіз біздің келіссөздерімізді сөзбе-сөз құтқарып қалдыңыз. Рахмет, сізді жақсы қорғаңыз, Олжас, деді. Міндетті түрде, деп жымиды Олжас. Олар Қалиямен рестораннан шығып, көлікке отырған кезде қалаға түн әбден түсіп үлгерген еді. Автомобиль қозғалып, терезеден түнгі қаланың шамдары жыбылықтай өтті. Қалия орындықтың арқалығына сүйеніп, осындай авантюраға қалай тап болғанын түсінуге тырысты. Салонда бірнеше минут үнсіздік орнады. Әркім өз ойына берілген. Алдымен үнсіздікті Олжас бұзды. Жарайсың, Қалия, мүлде күтпеген жағдай. Сен шынымен құтқарып қалдың. Қалия аздап абдырап, бірақ шын көңілмен жымиып, бәрі жақсы өткеніне қуаныштымын, деді. Олжас бір сәт ойланып қалды да жауап қатты. Білесің бе, мен қазір бір нәрсені ойлап отырмын. Сен экономика мамандығында оқисың, солай ма?
Иә, деп басын изеді Қалия. Мұндай әңгімені күтпегендей таңырқай қарап. Бірақ мен әлі тек студентпін, үлкен тәжірибем жоқ. Ештеңе етпейді, деді сабырлы үнмен Олжас. Тәжірибені кейін жиналады. Ал жылдам ойлау, орынды сөйлеу және жауапты сәтте саспау сирек кездесетін қабілет. Егер қызық болса, саған тәжірибеден өтуді ұсынамын. Немесе тіпті кіші аналитик ретінде байқап көруге болады. Әрине, егер бұл шынымен өзіңе қызықты болса. Бұл өте жомарт ұсыныс еді. Таңертең ғана мұндай адаммен бір көлікте отырамын деп, үстіне осындай ұсыныс естимін деп тіпті елестете де алмаған еді. Бұған дейін бәрі жабық әлем сияқты көрінетін. Беделді компаниялар, кеңселер, мансап, байланыссыз ол жаққа жол жоқ секілді. Ал енді бәрі кенеттен мүмкін болып қалғандай. Онда келістік, деді Олжас. Келесі аптада кеңсеге кел, бәрін сөйлесеміз. Ал мынау, ол конверттен бір зат алып ұсынады. Өре еткен сөмкең. Сен оны әбден лайықты таптың. Қатты толқып қалған Қалия Олжас бұрынғыдан сәл жұмсақтау көз қараспен қарады. Білесің бе, бүгін сен маған бір нәрсені еске салдың. Біз кейде адамдар жайлы тым тез қорытынды жасаймыз. Ал шын мәнінде құндылық әрқашан көзге бірден түсе бермейді. Мұны іс жүзінде көрсеткенің үшін рахмет. Қалия қысылып жымиып жанарын басқа жаққа аударды. Бұл сәтте көлік таныс көшеге бұрылып, оның үйінің қасына жайлап тоқтады. Олжас сыпайылықпен сыртқа шығып есікті ашты. Көріскенше, Қалия, деді ол жеңіл жымиып. Көріскенше, деп жауап қатты ол. Тротуарда тұрып, жаңа бір тарау басталғанда ерекше сезімге бөленіп. Көлік алыстап кеткен соң қыз біршама уақыт есік алдында тұрып қалды. Өткендердің бәрі шынымен болды ма, әлде түс қана ма, соны ажырата алмай тұрғандай. Оның тыныш өмірі бірнеше сағаттың ішінде төңкеріліп түсті. Бастапқыда ессіз авантюра болып көрінген нәрсе оған әрі табыс, әрі жаңа мүмкіндіктер сыйлады. Ал Олжас үшін ол кеш маңызды еске салу болды. Кейде бір ғана кездейсоқ кеш адамның өмірін өзгерте алады. Бұл да сондай кештердің бірі еді. Осылайша батыл әрі тіпті ақымақтау басталған даулы уақиға екеуінің өмірінде жарқын жолаққа айналды. Әңгіме ұнаған болса, арнама тіркеліп, лүпіл басып кетеміз. Рахмет.